Қылмыс үстіне қылмыс жемқорлығысы бойынша 8 жылға сотталған Арстанбек Мұхамедиұлы бүгін тағы сотқа тартылды. Бұл жолы Ұлттық музейдің бұрынғы басшысына Астананың қақ ортасындағы ең қымбат қонақ үйлердің бірі дипломатты рейдерлік жолмен тартып алды деген айып тағылып отыр. Сондай-ақ мәдениет және спорт министрі болғанда лауазымды қызметтерін асыра пайдалану бабы бойынша ісі қаралуда. Елордалық әріптесім Айжан Шамшидин де сот отырысына қатысып қайтты. Жазасын орташа ауырлықтағы қылмыс жасағандарға арналған түрмеде өтеп жатқан Арыстанбек Мұхамедиұлы бүгін сотқа тағы шақырылды. Көңілі көтеріңкі, бума-бума қағаздарын құшақтаған экс-музей басшысы абақтыда жағдайым жақсы деп отыр. Түрмедегі жағдай бәрі қалыпты. Енді мен жағдайымды көріп тұрса бәрі жақсы. Бүгінгі сот отырысындағы арызданушы кезінде экс-министрдің жақын отбасылық досы болған, дипломат қонақ үйінің негізін қалаған кәсіпкер. Аты жөнін жария қылудан бас тартқан ол Мұхамедиұлы айналдырған 3 жылда көрмегенді көрсетті деп отыр. Дипломаттың бұрынғы қожайыны 2019 жылы бизнесім тұралап, шығыным шаш етектен бола бастады дейді. Сол аралықта кәсіпкердің жанынан лып етіп пайда болған Мұхамедиұлы құрдымға кетіп бара жатқан қонақ үй бизнесін қайта жандандырамын деп уәдені үйіп төккен. Тек отельдің жарғылық капиталының 71%-ын өз атына емес, енесінің атына жазып беруді ұсынған екен. Экс-қожайынның сөзінше, сол күннен бастап Мұхамедиұлы отбасының барлық мүшесімен дипломатқа кіріп алып күн көрсетпеген. Ал тағылған айыппен Мұхамедиұлы мүлдем келіспейді. Қазір сіз өздеріңіз көріп жатсыздар, менің бірде-бір қолым, бірде-бір документі жоқ. Керісінше, бұл бәрі дипломатты Қарға Ергазинода, менің жұбайымның шешесінен алып жатыр дипломатты. Енеңізден, е? Иә, содан көріп тұрсыз, қандай? Бірде-бір сөзі расқа келген жоқ, бірде-бір документті берген жоқ, бірде-бір документті көрсеткен жоқ. Көріп тұрсыздар, шындық. Кәсіпкердің сөзінше дипломат елордада құрметті меймандар, оның ішінде мемлекет басшыларын күтетін ең таңдаулы 4 жұлдызды отельдердің бірі болған. Айналдырған бірнеше жылда Арыстанбек Мұхамедиұлының жеке банкеттерін өткізіп, ырду-дырду көңіл көтеретін мекеніне айналыпты. Ал бұрынғы министрдің қорғаушысы Болат Исатаевтың айтуынша, істі қарау сағызша созылмайды. Кінәсі дәлелденсе, мұндай айыппен сот 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасын кесуі мүмкін екен. Бұған дейін Арыстанбек Мұхамедиұлының 8 жылға сотталғанын ескеретін болса, қазір кесілуі мүмкін 5 жылдық жаза осы мерзімнің ішіне кіріп кетеді. Менің қорғалушымның бұл жерде ар ұжданы тапталайын деп тұр. Мәселе сонда, Арыстанбек Мұхамедиұлы бірде-бір айыппен келіспейді, ол тыңғылықты дайындалып жатыр. Бастапқыда қонақ үйдің 71%-ын 2,5 миллиард теңгеге сатып алып, кейіннен 4,5 миллиард теңгеге саудалаған Арыстанбек Мұхамедиұлы бүгін бұрынғы әдетінен аспады. Шешендігім алып шығады деді ме, әйтеуір қортынды сөзінде тарихты тізбектеген ол өзін Юлий Цезарьге теңеді. Қара күйеден атын тазартуды судьяға жүктеп, Геракл болуға да ұсыныс жасады. Айжан Шамшидин, Асылхан Сәменбетов, КТК, Астанадан.